2011 жылдан бастап өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында солтүстік Қазақстан облысында 120 тұрғын үй жөндеуден өтті. Кезекте тұрған әлі 7 үй бар. Аталмыш мемлекеттік жоба арқасында қаламыздың Мир көшесіндегі 293 үйдің шатыры ауыстырылып, толық жөндеуден өтуде. Мамырдың 28-і басталған бұл жұмысқа мемлекет тарапынан 39 миллион 200 мың теңге бөлініп отыр. Мына бес қабатты үйдің іргетасы қаланғанына 30 жылдан астам уақыт болды. Сыртынан әдемі көрінгенмен үйдің шатыры толық жөндеуді қажет етіп тұрған. 7 жылдан бері қатты жауын шашынның кесірінен шатырдан су өтіп, төбесі үгітіле бастаған. Ал үстіміздегі жылдың мамыр айынан бастап тұрғындардың бұл мәселесі өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасының аясында шешімін тапты дейді. Мир көшесі 290 жеке пәтер иелері кооперативінің басқарушысы Татьяна Хрипунова. 2011 жылы Мир көшесі 293 үйдің тұрғындары шатырды жөндеуден өткізу үшін мемлекеттің көмегіне жүгініп қол жинаған. Бірақ еш нәтиже шықпады. Соған қарамастан біз қыс бойы алға қойған мақсатымыздан таймадық. Үйдің төбесі тесіліп, пәтерлерге су аққан. Бұл жағдай 7 жылға созылды. Ақыры осы жылдың мамырынан жөндеу жұмыстары басталды. Бұйырса, желтоқсан айында бұл үйде жаңа шатыр тұрады. Мамырдың 28-і күні басталған жөндеу жұмыстары 5 ай ішінде аяқталады деп жоспарланған. Бірақ ауа райының қолайсыздығы мамандарға біраз кедергі жасауда. Мира 290 көшесіндегі осы тұрғын үйдің шатырын ауыстыру үстіндеміз. Қазіргі уақытта мінекі кірпіш пен фасадын қалау уақытындамыз. Бұдан кейін барып плиталарын ауыстырамыз. Аз уақыт ішінде беруге тырысамыз. Ауа райы бөгет жасап тұр. Мынау кірпіш қалау, бұған жаңбыр уақытында қалай алмайсың. Жел уақытында жылжып кетеді. Өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы бойынша 2011 жылдан бері 120 үй жөндеуден өткізілген. Ал кезекте тұрған әлі 7 тұрғын үй бар екен. Ал Мир көшесінде орналасқан бұл үйдің шатырына мемлекет тарапынан 39 миллион 200 мың теңге бөлініпті. Айгер Мержанова, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.